ватсап мессенджерінде омикрон шаш арқылы жұғат деген аудио хабарлама тарап жатыр мамандар бұл жалған ақпарат дейді олар SARS-CoV-2 вирусы сияқты адамның шашында болуы мүмкін бірақ мұндай бетте патогендер өте қысқа ғана уақыт өмір сүреді осылайша ауру жұқтыруыңыз екі бұл тиісті ғылыми зерттеулермен расталған сондай ақ e мамандар коронавирусты лидокаин және физиологиялық ерінді қоспасымен ингаляция жасау арқылы емдеуге болады деген ақпарды жоққа шығарды сарыс ковид екі коронавирусы және оның барлық нұсқалары ауа тамшы жолдарымен тыныс жөтелу және түшкіру арқылы беріледі сондықтан біз әлеуметтік қашықтықты сақтау адамдар көп жиналатын орындарға бармау бетперде тағу қажет деп айтамыз коронавирустық инфекцияның алдын алудың ең тиімді әдістері вакцинация және ревакцинация болып табылады